Мұны сөйлеуіміз керек, мен осылай деп түсініп келдім. Ал енді қалтасында ақшасы көп, қоржыны қалың адамдардың қалай қазақтың тойын театрландырып өткізуге мүмкіншілігі бар деген мәселені мен талқылаймыз деп ойлағаным жоқ. Біздің әңгімеміз соған қарай бұрылып бара жатыр. Ал жаңағы бұл балам айтып отырған құдалықтағы әңгіме, оның қасында жастар отырады, ол отырып та жүр қазір, бірақ ол үйде өтіп жатыр. Сол үйде өткені дұрыс. Ал енді ресторанға алып барып үлкен қонақ, ана ағайынды, мына ағайынды соған қатыстыру керек. Анау үлкен той оған тағы да сондай. Мұның барлығы қайталау, мұның барлығы театрландыру. Сол театрға көшіп кеттік біз. Ал енді сол театрды қоя алмайтын біздің ағайындарымыз бар. Оны не істейміз? Оның ұнжырғасы түсіп, ал келіншек алатын жағдайы жоқ. Күйеуге шығатын жағдайы жоқ, соны көзіне шұқып тұрып көрсетіп отыруымыз керек пе біз? Біз бүгін, мана неге айттым мен, көрпемізге қарай көсілуіміз керек деп. Жарайт, мен онда айтып отырғанымда, әлгі көрпесі қалың, осында азаматтар жоқ Қазақстанда дегенде айтып отырғам жоқ, небір байлар бар. Мен оны көзіме ділмейім. Әңгіме қазақ қалқы, қазақ қалқы. Қалай қатарға қосылады тұтас күйінде. Қазақ халқының деңгейі әлгі астамшылықты бұлай қойып, қай уақытта бірдейленеді? Ең болмағанда үйленуде, ең болмағанда өлім жөнелтуде, біз қай уақытта тәубаға келіп, сол Құдайды ойлайтындай жағдайға келеміз. Жақсы, рахмет. Сәке Мұрза. Енді осы асабыларды ешқандай кінәлай алмаймыз негізі. Олар енді қалай айтсам болады. Енді тойдың иесі оларға енді ақшасын береді. Оларға енді жақсылап өткізу керек енді. Міндеті ғой асабалардың. Сол ойын айтып отыр ғой міне ағамыз. Ол жерде бауырсақ пісірсе қалай? Ол қазіргі 21-ші ғасырға келмейтін нәрсе негізі. Бауырсақ. Иә, бауырсақ пісіру деген. Енді қазір ол жерде қалай айтсам болады енді. Бұлай қарасың. Күйеу болып қазанда келген жерде майна болып ешкім білмейтін аппақ көлік. Бірақ енді бауырсақ бір нәрсе ол енді. Мына кісінің атын айтайын. Алма ханым, сіз жаңа айтып жатсыз ғой ана. Асаба ол сөзін жүргізеді, өткізеді, бірақ бәрібір де ол ақша беріп отырғаннан кейін тойдың иесінің үстемдігі байқалады ол жерде. Ортақ шешімге келу керек. Мәселе былай, қисық өскен ағашты ешқашан түзей алмайсыз. Дауыл соқса қақпа емес, диірмен салу керек. Соған орай. Одан кейін тағы бір мәселе, тұрмыстың тіршілігінде жүрген, тіршіліктің тісінде жүргеннен кейін қазір көршіңнен қалсыруға уақыт жоқ бізде. Адам баласы өліммен тойда ғана бас қосады. Сол тойға барғанда барынша барлық жақсы нәрселерді көрсету керек. Қай мемлекеттікі болсын, үлгі алатын нәрсе болса, ұлттық мүддесі жоғалмау керек. Мен ол жағынан мүлде қарсы болып отқам жоқ. Одан кейін айтатынымыз, беташарға қайта оралғым келіп отыр. Беташардан түскен сыйқа деген сіздер қалай қарайсыздар? Қазір жастарға береді. Одан кейін қазақтың тарихын қопаратын болсақ, кезінде Бұқар жырау, Ақтамберділер беташар ашқан кезде түйе атаған елдер, жылқы берген. Одан кейін ол беташардың өзін ақын адам ашады. А бізде қазір шегеннің әніне салып атты, дәстүрлі әншілер де аша береді. Мүлде өлеңнен білімге өте алыс адамдар да жүре береді асабалар. Одан кейін тағы бір айтатын нәрсе, егер талқылай берсек, шындап келетін болса, қазаққа ештеңе жақпайды. Біреудің астындағы аты жаман, немесе үстіне үйген шапаны жаман, әйтеуір бір нәрсе тауып, бір-бірімізге ренжімізді жүретін сондай бір халықпыз. Дегенмен де өгіз өлтірмей, арбан сындырмай, үшінші көзқараспен қарау керек. Мен жаңағы бір нәрсе айта кетейін, жаңағы беташарға байланысты. Қазіргі былай қарап отырсаңыз, негізі беташардың ақшасын бұл ашып отырған адамға тиесілі негізі. Сол соның көрімдігі, беташқан көрімдігі. Ал былай қазіргі кезде беташардың ақшасы жастарға деп беретіні бар. Ол елден жинап алып жастарға жылулық берген сияқты. Ол өзінің бетін ашып тұрған ақшаны келінің өз алу тіпті ол бір келісілмейтін дүние. Ол енді бұл жаңағы сол жердегі тойдың иесінің енді тамаданың қалтасына көбірек ақша түсіп кетпесін деген ой шығар. Бірақ пейіл ғой, ниет. Бірақ былай қарап отырсаңыз, ол тіпті 10 ақ теңге болсын, 1000 теңге болсын мысалы. Бірақ ол қызмет тамаданыкі. Еңбек. Бірақ сондай еңбек етеді екен деп тамадаларда тегі жаңағыдай
ұзақ сарсанға сал, бүкіл адамның ақша састасын деп бүкіл адам атынан айтып шығу, ол да бір келеңсіз дүние. Сондықтан ағайындарға жаңа ағайыны бар, туысы бар, бәрін топ-топ-топтап, бір-екі мысалы топтама айтса, өзі көріндік салатын адам өзі бұлай да бар салады. Салмайтын енді... адам ол солай салмайды, салмайды да. Бет ашу. Ал жарайды. Біз анау батыстан келіп жатқан, басқа жақтан келіп жатқан бүткіл үрдістерді қабылдайық, ағым деп. Ал біздің ағымды кім қабылдап жатыр? Осыны ойлаңызшы. Жақсы. Біздің ағымды кім қабылдап жатыр? Мына енді қазіргі таңда заман өзгерді ме, қоғам өзгерді ме, жоқ әлде адам өзгерді ме, мынандай сал шықты беташарға қатысты. Тамадаға беташатын жігітке келеді. Айналайын, беташатын жігіт, ашсаң мен саған 30 мың теңгеңді беремін. Бірақ мынау тойдан түскен ақша менікі. Сондықтан дейді де келісіп алады. Ол да бір жаңа сіздің сөзіңізден шығады спектакль. Алады да долларлап тастайды. Міне деп тұрып, 1000 доллардан 2000 доллардан тастайды да, ең соңында сен қанша бердің? Бағана 1000 доллар бердің бе? Мына сенікі 500 доллар, сенікі 500 доллар деп. Бұл біздің ағайын туыстың бай екенін көрсету деген бір сондай үрдіс пайда болды. Бұған не айтар едіңіздер? Біріншіден келіспеймін. Және ең бірінші ол бет ашқаннан кейін ол және ақынның өзінің көрімдігі елдің қалтасынан тастаған ол табаққа түскен ақшасы сол жаңағы ашқан адамға тиісті беру. Соны деп қалды. Бұл негізі сол адамның көрімдігі емес, бұны сол ақын жігіттің нәсібі десе қалай болады? Шынына келгенде. Енді бәрі бір әңгіме ғой ол. Сосын бет ашар айтылған кезде ақын той иесімен келісіп оның тегін қайдан шыққан жеті атасының барлығын жырлау керек. Дұрыс, дұрыс. А бізде дайын бір жолға түсіріп алады да сүрлеуге. Ол даңғылда емес, содан шықпайды. Соның қайсысына қарап отырсаңыз бәрі бірдей. Ал ақын жігіт бет ашар ашқан ана тойда бөлек, мына тойда бөлек ашады. Ол бір ұлттық мүдде де, ол жерде тәлім де, тәрбие де барлығы болады. Дәстүрлі әншілерден журналистер көп сұрайды. Осы домбыраны неге кейін кезде қойып кеттіңіздер деп. Біз домбыраны қойған жоқ, біз халықтың сұранысы жоқ. Домбырамен келіп айтайын ба деген кезде бас жағында ғана айтсаңыз, кейін эстрадамен айта беріңіз дейді. Ал біз енді сол домбыраны мына жастарға жеткізу үшін сол эстраданың ішіне домбыра қосып әлекпіз қазір. Еліміздің болашағы деп сіздерге микрофонды беріп жатырық. Жұлқынып жұлқынып алып өзіңіздің тілектеріңізді білдіріңіздер. Бағана сіздің кеулер гүл лақтырудан қарсы гүл лақтыру. Мен ойымша ол еш жаманшылығы жоқ оның. Гүл лақтырамыз да, не жақсы вот. Лақтыру 21-ші ғасыр, иә. 21-ші ғасыр жаспыз, қызық бізге. Ол ырым сияқты болып келеді деп айтсам болады. Сен оны дұрыс айтып отырсың, ол жаман ештеңке жоқ. Бүкіл нәрсе осыдан басталады. Біздің көз жұматымыз жаман нәрсе жоқ қой, бүкіл нәрсе осыдан басталады. Ертең сенің немерең сонда салт дәстүрге болады. Сенің ана кейіт не қоржының айдалада қалады. Гүл маңызды болады. Сонда бұның маңызды не? Гүл ұстаған қыз күйеуге шығады деген. Ол не ол? Гүлдің ішінде күйеу бар ма? Гүлге күйеуге путевка бар ма оның ішінде? Яки болмаса гарантированный приз бар ма? Көрдің ба? Ол былай айтқанда қиындау нәрсе. Гүл лақтырған ұстаған қыз мың рет ұстаған жоқ. Кейбір қыздарда мынандай сенім пайда болды. Ержан мырза, ол ауру қалса да әдет қалмайды. Әдет та ол. Бірақ неге, не үшін, не мақсат деген жоқ. Кейбір қыздарда мынандай сенім пайда болды. Тойға барғанда мына гүлді қағып алсам деген үміт пайда болды. Ал енді қараңыз, ол гүлде тұрған шынның да ештеңке жоқ. Мысалы мен жасым келген адаммын да, мына балам. Мысалы менің де ойым, мысалы гүлде тұрған ешқандай жамандық ештеңке жоқ. Өйткені кейде тойға баратын қыздар әрине ол болашағымда кім кездесе деген, биыл тұрмысқа шығам ба деген әр қыздың ойында бар. Бүгін гүл қағылсам ғой деген деп те барады мысалы қыздар. Жоқ. Соңына шейін отырады, қазір гүл лақтырған шейін. Гүлді лақтырғанды күтіп. Гүлдің ырымы сол ғой, күйеуге шығасың деген. Бізде ырым көп қой. Ана үйленіп кеткен бір қыз үйленсе 40 қыз түс көреді. Қыз өзі таратсын да. Мә, орамал. Орамал. Міне, Құдай қаласа, жұғысты болсын. Айландырып, бере сасын да. Көп қой мысалы. Көп. Гүлдің орны, дәл осы орамалды құрбыларына сыйға тарту ырым ретінде осыны дәстүр қылатын болсақ, гүлің ойнамай қалады. Қандай гүл болса да. Рас.
Сосын қонаққа келген өзіміздің енді қазір мен экранның ар жағында да қанша көрермен отыр. Тойға келген қонақ өзінің мынау аз сөйлеп семіз шықса деймін. Өйткені уақыттың бәрін алатын бір нәрсені 100 рет қайталау. Сен бір нақты сондай бір керемет бір сөз айтып, өлеңмен айтып.